Хабарымызды төтенше жағдайдан бастасақ, Екібастұздың жылу электр орталығында апат болып, 130 көпқабатты үйдің тұрғындары қақаған қыста жылусыз қалды. Зақым келген жерлерді анықтау үшін жедел штаб құрылды. Мамандар күні бойы сыртқа кетіп жатқан желілік судың көлемін азайтып әлек. Қарашаның 27-сіне қараған түні Екібастұздың жылу электр орталығында желілік судың шығыны күрт өскендіктен 4 бірдей қазандықтың жұмысы тоқтап қалған. Мамандар қосымша 2 қазандықты іске қосты. Апат салдарынан қиын өмірлік жағдайдағы балаларды қолдау орталығы жылусыз қалған екен. Облыс әкімі орталықта жатқан балаларды Павлодарға эвакуациялау туралы шешім қабылдаған. Төтенше жағдай туралы Павлодар облысындағы меншікті тілшіміз Болат Аманбаев баяндап берсін. Екібастұздағы жылу электр орталығы біртінде сыр берген жоқ. Стратегиялық нысанның күйі бұған дейін де мүшкіл болатын. Жылуға жауапты монополистің орталықты мемлекет меншігіне өткізем деп ат тонын ала қашқан себебі де сол. Айтқандайын алғашқы аязда оқыс жағдай орын алды. Сондықтан бұл жағдайда жергілікті билік апат айтып келмеді деп ақтала алмайды. Түнгі 1:30 шамасында орталықтың жылу желілері зақымданып, желілік судың қысымы төмендеп кетеді. Соның салдарынан 4 бірдей су жылыту қазандықтары істен шықты. Сондай-ақ нөмірі 8-ші энергетикалық қазандықты қолмен тоқтатуға тура келді. Қазіргі таңда, мысалы, 1200 тоннадан су тұтыны 700-ге дейін төмендеді. Мысалы, 3-тен 1 бөлігі төмендеді. Тағы да 3-тен 1 бөлігін төмендетсек, ол осы жылу беру жүйесі қалпына келді деп айтуға болады. Бірақ қай есеппен, қай уақыттан кейін осы толығымен қазір айта алмаймыз. Қазір нақты бізде 130-дай көпқабатты үй жылу берусіз тұр. Жаңа сонымен қатар 100 міне жеке меншікті үйлер. Шырт ұйқыда жатқанда жылусыз қалған жұртты дүрліктірмес үшін жергілікті билік шұғыл қимылдауға кірісті. Желідегі ақауды жедел анықтау үшін коммуналдық мекемелердің қызметі күшейтіліп, 15 бригада құрылды. Мен айтайын деген Екібастұз станциясында қазандықтар жұмыс істеп жатыр. Апат жылу жүйелерінде. Жағдай күрделі Екібастұз қаласында. Айтып отырмын, 370 километр деп айттым құбырларды. Енді жылына 3-4 километр тек қана жөнделеді. Сонда қарасаңшы, бәрін ауыстырып отыру үшін 100 жыл керек деген сияқты. Түс ауа балаларды қолдау орталығының тәрбиеленушілерін шұғыл Павлодарға көшіру туралы шешім қабылданды. 36 детей из центра поддержки детей оказавшихся. Тағдыры қиын, көмекке мұқтаж балаларға көмек беру орталығынан 36 бала және жас ұрпақ үйінің 14 тәрбиеленушісі Павлодарға көшірілді. Жалпы саны 50 баланы сондағы мемлекеттік мекемеге орналастырдық. Сондай-ақ аурухана мен өзге де әлеуметтік маңызы бар нысандар түні бойы бақылауда болады. Әзірге олар қосымша тоқ пештерінің көмегімен амалдай тұрмақ. Себебі магистральдегі 23 жерден судың кетіп жатқаны анықталды. Бірақ тамтымдап емес, тонналап кетіп жатқан ақау әлі табылған жоқ. Қазір сағат кешкі 6-ға таяқ болды. Жөндеу күші осы жерге жұмылдырылып жатыр. Себебі негізгі ақау осы жерде шығуы мүмкін. Бірақ бұл әзірге жорамал ғана. Бұған дейін жылу электр орталығының қызметіне тұрғындар шағымданған соң энергетика министрлігі тарапынан арнайы комиссия құрылып, тамыз айында маңызды нысанның жұмысын тексерді. Сол кезде кәсіпорын басшылығына жөндеу жұмыстарын жеделдетіп, қыстан қысылмай шығу үшін қарекет етуді тапсырды. Алайда жұмыс шала атқарылды, ақыры апатқа соқтырды дейді наразы жұрт. Таңертеңнен бері үй суық кетті, жылу жоқ. Енді кішкентай балаларымыз бар үйде, енді кешке дейін түнде немене боларын білмейміз өзіміз. Стратегические объекты, по идее, должны быть у государства. Бұл стратегиялық нысан ғой. Мемлекет қарамағында болуы тиіс, ал оны жеке меншікке берді екен, бақылауда ұстау керек қой. Олар күтіп ұстамағандықтан адам жылайтындай жағдайға тап болып отырмыз. Осылайша еліміздің жылу электр орталығы саналатын ерекше статусқа ие Екібастұз шаһарының өзі жылуға зәру болып отыр. Әзірге төтенше жағдай жарияланған жоқ. Ертең оқушылар мен студенттер түгел қашықтан оқиды, ал балабақшалардың жұмысы уақытша тоқтатылады. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Апта.